Ассаламу алейкум, ардақты әлеумет. Эфирде қорытынды жаңалықтар. Алдымен аңдатпаға зер салыңыз. Урал қаласының Желаев жолынан Новинке ауылына апаратын жол жаңғыртылуда. Құрылыс жұмыстары қашан аяқталады? Бұл туралы толығырақ мен Гүлден Аюпова тарқатып айтамын. Достық үйінде бітімгерлер мен мемлекеттік орган өкілдері бас қосып, медиацияның тиімділігін арттыру жайын талқылады. Облыстық жедел жәрдем станциясының автопаркі жаңарды, санитарлық авиация қызметі қос реанимобильмен толықты. Өкпені жасанды жүйелту аппаратымен жабдықталған, оттегі тұрақты түрде беріліп, және оны цифрлы түрде контролдайтын аппаратура барған. ММА-ден ел қоржынына алғаш рет Азия чемпионатының алтын медалі түсті. Бұл жетістікті бағындырған оралдық бойжеткен Нұржамал Садықова. Бұл туралы толығырақ мен Еркебасы Мадияров тарқатып айтамын. Бүгін Ақордада елбасы 5-ші Каспий саммитіне дайындық мәселелері жөнінде кеңес өткізді. Басқосуда Каспий теңізінің құқықтық мәртебесі туралы конвенцияға және өзге де келісімдерге қол қоюға әзірлік барысы талқыланды. Сондай-ақ мемлекет басшысының қатысуымен өтетін алдағы халықаралық іс-шаралар кестесі қарастырылды. Нұрсұлтан Назарбаев Каспий маңы елдері арасындағы өзара тиімді экономикалық қарым-қатынастарды нығайтуға бағытталған конвенцияға қол қоюдың маңыздылығын ерекше атап өтті. Жиын соңында мемлекет басшысы 5-ші Каспий саммитін өткізуге дайындық жөніндегі жұмыстарды жалғастыруды тапсырды. Каспий саммиті көп жылдан бері дайындалған. Біздің эксперттер басқалармен көп шаруа жасады. Түркменстанда Арал фондының жиналысы болады. Осының барлығына біз қатысуымыз керек. Өзіңіздің төрағалығыңызбен 12 тамызда Ақтау қаласында өтетін 5-ші Каспий саммиті барысында Каспийдің құқықтық режимін айқындау бойынша көп жылдық келіссөз процесіне қорытынды жасау жоспарлануда. Бұл 26 жыл жүрген процесс болатын. Осында қол қойылатын саммиттің негізгі құжаты ол Каспий теңізінің құқықтық мәртебесі туралы конвенция. Ол жағалау мемлекеттерінің Каспийдің пайдалануға қатысты құқықтары мен міндеттемелеріне байланысты барлық мәселелер кешенін реттеуді мұрат етеді. Облыс кәсіпкерлері жер қатынастары заңына енген өзгерістерден хабардар болды. Алқалы жиында Қазақстан Республикасы Ауыл шаруашылығы министрлігі жер ресурстары комитетінің бас сарапшысы Самал Есқалиева жаңа нормалардың мән-маңызына тоқталып, ерекшеліктерін атап өтті. Сондай-ақ бизнес өкілдерінің сұрақтарына жауап берді. Жер дауы қашанда қазақ қоғамын толғандырған өзекті мәселе. 2016 жылы елбасы ауыл шаруашылық мақсаттағы жерлерді ел азаматтарына сатуға, ал шетелдіктерге жалға беруге болмайды деген мораторий жариялаған болатын. Сол заңда шетелдік үлесі 50%-дан жоғары бірлескен компанияларға да жерді жалға беруге тыйым салынды. Биыл жер комиссиясы қабылдаған жаңа нормаға сай енді 1% шетелдік үлесі бар отандық компанияларда жер алудан шеттетіледі. Заңға елбасы қол қойды. Жаңа нормалар 2015 жылғы жер заңын жетілдіруге бағытталған. Сондай-ақ жалға берілетін учаскелердің көлемі белгіленіп, шекаралас аумақтарда жер беру талаптарын қатаңдатылады. Жергілікті әкімдіктер жанынан бірыңғай жер комиссиясы құрылатын болады. Онда жер сұраған тұрғындардың өтініші қаралып, беру бермеу туралы шешім қабылданады. Комиссия құрамын әкімдік жасақтағанымен бекітетін мәслихат. Сондай-ақ әрбір комиссия отырысының аудио және бейне жазбасы жүргізіледі. Бұл жемқорлық деректерінің алдын алу мақсатын көздейді. Ауыл шаруашылық мақсаттағы жерлердің барлығы байқау арқылы беріледі. Бұл үшін алдын ала жер үлестерінің тізімі жасақталып, жұртшылық өкілдерінің келісімін алу талап етіледі. Жиында министрлік өкіліне кәсіпкерлер толғандырған сұрақтарын қойып, нақты жауап алды. Взяли землю, потом заложили в банки. Мысалы, жерін банкке кепілдікке қойған шаруашылық банкротқа ұшырайды. Ал одан қалған жерді басқа фермерлер пайдаланғысы келсе, банкте кепілде тұр. Мұндайда не істеу керек? Расымен бұл өзекті мәселе. Қазір жоғарғы сотпен тиісті нормативтер дайындалуда. Ол бойынша жалда тұратын жерлерді пайдалану қарастырылған. Егер де банк кепілдік төлемдерін алмай жатса, оны жердің жаңа иесі төлейтін болады. Ондай жағдай болмаса, мемлекет шығынды өтейді. Жер қатынастары заңын түсіндірген жиын сондай-ақ теректі ауданында өтіп, оған шаруашылық өкілдері қатысты. Рауан Дели, Ербол Меңдіғалиев, Алдынбек Қабделов, Ақжайық арнасы. Биыл Оралдан Зеленов ауданы Новинке ауылына апарар тозығы жеткен жолдың құрылысы басталды. Жолдың жалпы ұзындығы 1370 метр. Жоба жер қойнауын пайдаланушы компания есебінен қаржыландырылған.
Облыс орталынан Новинке ауылына апаратын бұл жолдың жайын айтып, жолаушылар талай жылдан бері дабыл қаққан еді. Себебі ауылдықтар ертелі кеш қалаға осы жолмен қатынайды. Ал шұрық-тесік жол халықтың ат көлігін аздырды. Тек биыл ғана КПО BV компаниясының есебінен 160 миллион теңге қаражат бөлініп, маусым айында күрделі жөндеу жұмыстары басталды. Қазір 700 метр жолға екі қабат асфальт жабын салынған. Қалған бөлігіне де құм, қиыршық тас, асфальт төселеді. Құрылыс жұмыстарына 4 бірлік техника, 20 адам тартылған. 20 жылдан бері жібі түзу жөндеу көрмеген жолды жаңартудың маңызы зор. Бұл жолда көптеген нысандар бар, жаңа производственный заводтар, асфальтобетон, үлкен машиналар жүреді. Сонымен қатар мына өзіміз көршілес мына Зеленов ауданының новенький РТС ауылдарына апарар жол. Жұмыстар барлығы жоспарға бекітілген жоспарға сәйкес жүргізіліп жатыр. Сапасы біздер күнделікті тексеруде 2 жылдан 5 жыл, 7 жылға дейін кепілдіктер бар. Сонда кепілдіктер бар жолдарға. Егер сол жаңа кепілдік мерзімінде ақаулар шығатын болса, мердігер өз қаражат есебінен басайтын болады. Шаһарда биыл 37 нысан бойынша 50 көше жаңа кейіпке енеді. Бүгінде 4 нысан қолданысқа берілсе, 5 көшеде жөндеу жұмыстары аяқталуы жақын. Қазір жол белгілері мен бағдарлар орнатылуда. Кердері, Савичева, Дәулеткелер көшелерін бастайын деп отырық. Осы тамыз айында басталады жұмыстар. Сол жұмыстар мына жылдың аяғына дейін жалғасатын болады. Орталық базар алаңындағы Досмұхамедова, Ахмерова, Кердері көшелерін жаптық. Солар бойынша жұмыстар басталып жатыр. Соны осыны пайдалана кетіп айтып келгенде біздің жүргізушілерге техникаға кедергі келтірмеулерін сұраймыз енді. Ал ұзындығы 1370 метрді құрайтын бұл жол тамыз айының 20-сында тапсырылады. Гүлден Аюпова, Рүстем Ишанов, Алтынбек Абделов, Ақжайық арнасы. Бесінші тамыз медиация туралы заң қабылданған күн. Осыған орай бүгін достық үйінде медиация қызметін жетілдіру мәселелеріне арналған келелі жиын өтті. Шара барысында бітімгерлер мен мемлекеттік орган өкілдері жаңа жүйенің тиімділігін арттыру жайын талқылады. Бірлесе жұмыс істеуде туындаған кейбір түйткілдерді шешу жолдарын қарастырды. 90 рулы елдің дауларын 9 ауыз сөзбен түйіндеп татуластырып отырған дана бабаларымыздың бітімгершілік саясаты соңғы жылдары жаңаша серпін ала бастады. Заманға сай қайта жаңғырған қызметтің бұл түрі бүгінде медиация аталады. Өңірде 200-ден астам маман осы мәртебелі міндетті абыроймен атқарып жүр. Алғашқы жарты жылдықта олар 800-ден астам даулы мәселені оң шешілуіне ықпал еткен. Мәміле алаңын құрудағы әуелгі мақсат та сол болатын. Жағдайды ушықтырмай, екі жақты ымыраға келтіру арқылы істі сотқа жеткізбей ақтындыру. Бракоразводный процесс. Бастапқыда бұқара медиатордың қызметі туралы тіптен білмеді. Қазір керісінше оң өзгеріс байқалады. Жыл санап кеңес сұрап келгендер артуда. Көбіне азаматтық істер, ажырасу, қарыз қайтару сынды сұрақтардан туындаған даулы мәселелер. Ендігі жерде ауыр санатқа жатпайтын қылмыстық істерді өзара келісімге келіп шешуге ықпал жасау көзделген. Қызметтің мұндай түрі қос тарап үшін де тиімді болмақ. Біріншіден азаматтар алтындай уақыттарын үнемдейді, баж салығынан босатылады. Әрі сот кезіндегідей адвокаттың қымбат қызметіне шығындалмайды. Және ең негізгісі істі болғаны туралы ақпарат өмір баяныңызда көрсетілмейді. Бұл бағыттағы жұмыстар жүйелі болу үшін азаматтардың заңдық сауатын арттыру қажет. Мейлінше бітімгердің қызметі туралы жан-жақты ақпараттандырған жөн, сонда ғана қоғамда дау-дамай азаяды. Облыс бойынша бүгінде 145 медиация кабинеті жұмыс істейді. Халыққа қызмет көрсету орталықтары арқылы да бітімгерлердің көмегіне жүгінуге болады. Алғаш болып біздің өңірде құрылған медиаторлар одағы мамандардың біліктілігін арттырып, өзара тәжірибе алмасу үшін маңызды алаңға айналып келеді. 2016 году мной было составлено всего 33 медиативных соглашения. 2016 жылы 33 мәселе қарадым. Ал қазір алғашқы 6 айдың өзінде 101 іс қаралып, оң шешімін тапты. Кейбір азаматтар отбасылық кикілжіңдерді шешу үшін де көмек сұрап келіп жатыр. Жиында белгілі болғандай, жаңа жылдан бастап азаматтардың сотқа дейін медиатор қызметіне жүгінуі заңмен талап етілуі мүмкін. Мамандар бұл өзгеріс сала жұмысын ширатып, елбасы белгілеген сот жүйесі жүктемесінің 50% орындауға мүмкіндік береді деп сенеді. Назерке Тоғжан, Рүстем Ишанов, Нұртай Батырғали, Ақжайық арнасы. Ақсайда бос орындар жәрменкесі өтті. Жыл басынан бері 5-ші рет ұйымдастырылған шараға жұмыс іздеп келгендер қатары көп болды. 30 мекеме қатысып, 600-ге жуық бос жұмыс орнын ұсынды. Әріптесім Айым Нұрғалиева жалғастырады.
Жалынды жастар бойындағы күш-жігерін еңбекке жұмсауға әзір. Тек тұрақты жұмыс табылса болғаны. Осы орайда оларды әлеуметке бейімдеп жұмысқа орналасуына ықпал ететін бірден-бір бағдарлама жастар практикасы. Шаттық Қарекешова бүгін бағдарлама бойынша жолдама алды. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің түлегі енді мамандығы бойынша тәжірибе жинап еңбек етпек. Жаңадан оқу бітіріп келіп жатырмын. Жұмыс табу өте қиын. Көп жерге жаңағы оқу сұрайды. Осы ярмарка вакансия болатын естіп, келу жатырмын Ақса жылы қуатқа, молодежны практикамен жұмысқа алып жатыр жаңағана, резюмемді тастап кеттім осы жерге. Шаттықтан өзге тағы 9 жас аталған жәрмеңкеде жастар практикасы бойынша жұмысқа жолданды. Ауданның еңбек нарығында техникалық мамандықтарға, аспаздарға, іш жүргізушілер мен дәнекерлеушілерге, электр жөндеушілер мен көлік жүргізушілеріне, тәрбиешілер мен медицина қызметкерлеріне сұраныс жоғары. 5-ші мәрте ұйымдастырылған жәрмеңкеге 300-ге жуық адам қатысты. Шара барысында жұмыссыз деген әр тұрғын еңбек кезі арқылы жұмыс табылатындығы да айтылды. Еңбек кезі порталымен жұмыс жасап келеміз. Бұл порталдың өте ыңғайлы жері, біз бұған өзімізге керекті вакантық бос орындарды керекті уақытында салып отырамыз және жұмыспен қамту орталығымен бірігіп жұмыс жасап жатырмыз. Қазіргі таңда бізде 13 вакантық бос орын тұр, 10 объявление салдық, соның бір 6-7 еңбек порталы арқылы өзімізге орналастырдық. Аудан бойынша биыл 1040 адам жұмыссыз деп тиісті мекемелерге жолыққан. Қазір оларды еңбекке тарту шаралары қолға алынып, бірқатар іс тындырылды. Жәрмеңкемен қатар жастарға кеңес жобасы аясында іс-шара өтіватыр. Бұл іс-шараның мақсаты аудан жастарының шеше алмай жүрген бір мәселелеріне кеңес беру, жастарға дипломмен ауылға жобасы бойынша кеңес береді және юридический консультация бар, және психологиялық консультация бар. Жәрмеңке қорытындысында барлығы 28 адам жұмысқа орналасып, 10 жас маман жастар практикасына, 8 адам ақылы қоғамдық жұмысқа, 7 адам қысқа мерзімдік оқуға жолданды. Айым Нұрғалиев, Арман Құсайынов, Филимон Қазыбаев, Ақжайық арнасы.